медицина тақырыбын жалғастырамыз. Таразда алғаш рет церебралды сал ауруына шалдыққан баланың жолына күрделі операция жасалды. Медицина тілінде бұл селективті дарзальды ризотомия деп атала. Осы кезге дейін мұндай дертке ұшыраған науқастар шетелге немесе Елорда мен Алматыға баратын. Енді дәл осындай емді жамбылдық дәрігерлер де көрсете алады. Айсара Жаңабаева операция үстелінде жатқан Айсултан Тұрсынәлінің анасы. 7 жастағы бала сал ауруына нәресте кезінде шалдыққан. Туған туыстары баланың бұл кеселге шалдыққанын 7-8 айлық кезінде байқаған. Бала 7 ай болып туылды. Туылған сәттен ауырады. 8 айлығында ветрянкамен ауырғамыз. Негізі ветрянкадан кейін осындай осложнение болды. Бала спастическая диплегия, аяғында спастикасы бар. Сол аяқ жөнінде жасап жатыр. Таразда алғаш жасалған операцияға ресейлік және алматылық мамандар шақырылған. 8 сағатқа дейін созылған операция сәтті өтті. Әрі жергілікті дәрігерлер үшін тәжірибелік сабақ болды. Бір-екі көргеннен үйренетін бұл отаның түрі емес, бұған өте көп жаттығу керек. Сол себептен біз енді алдында бүкіл мастер-класстарға барып келіп, енді қазір өзімізге жасап жатырмыз. Енді алдағы уақытта Құдай қаласа, келесі отаны біз өзіміз жасаймыз деп ойлаймыз. Селективті дарзальды ризотомия операциясы баланың жұлынына жасалады, яғни қол аяғы тартылып, тырысып қалған науқастардың жүйке талшықтары кесіледі. Бұл бұлшық еттерді босаңсытып, еркін қозғалуға мүмкіндік береді. Жұлынға ашылады, жұлынның корешоктары дейді, содан жұлыннан нервтер өтеді. Сол нервтерді әр қайсысын осы нейромониторингтің көмегімен раздражение беріп, мысалы тітіркендіріп, қай бұлшық еттерге қандай импульстар артығымен келіп жатқанын тіркейді, сол артықтарын ғана шегеретін болады. Науқасқа операция еш қауіпсіз болу үшін нейромониторингтік аппарат қажет. Мұндай медициналық қондырғы биыл ғана сатып алынды. Қазір мамандар біліктілікті арттырып, жаңа құралды игеру үшін тәжірибе жинақтауға күш салып жатыр. Жалпы Жамбыл облысында церебралды сал ауруына душар болған 3000-нан астам бала тіркелген. Оның 8% осындай операцияға мұқтаж. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.